Всегда бір шығар ұстаз, мысалы бір өзінің ағасы кәсіп болады ғой. 40 жетісі бишенбілігі кафеге істейді. Дұрыс емес. Енді мынандай нәрсе ағайындар, бұл кісі қайтыс болғандағы 40, жылы, жетісі деген тағы мына жақтарда, батыс жақтарымызда 52-сі, 100-і деген нәрселер бар ондай. Біз естімеген нәрселер бар. Ондай демек не екен, бұның барлығы біздің өзіміз ойдан шығарып алған нәрселеріміз негізі. Түркі тілдес халықтардың жасап жатқан нәрсесі, шариғат мұндай нәрсені бұйырмаған. Шариғатта бұл нәрсе жоқ. Яғни сіз жетісін бермесеңіз, бейсенбілігін бермесеңіз, күнәғар болдың деген нәрсе ондай жоқ. Шариғат бойынша кісі қайтыс болатын болса, оны жақсылап жуындырып, арулап, кебіндеп, оны апарып шығарып салу керек, жер қойнауын тапсыру керек. Ханафи мазхабымыз бойынша жерленгеннен кейін барып Құран оқылады деген сол жерде сонымен іс бітті. Халас. Оған дейін оқылмайды дейді негізі. Жерленгеннен кейін барып оқылу керек. Ана мәйіттің жамбас жерге тиген. Ал бұдан артығы енді артық. Ал біз соның үшін ана келген ұзақтан біздің негізі табиғатымызда бұны қалыптасуының себебі не екен? Бізде келетіндер ұзақ. Біздің халқымызда өлгенге келмей қалған адам ешқашан кешірмейді. Ол міндетті түрде барады. Қай жерде ұзақта болса да. Соның үшін келе алмайтын жағдай болғандық үшін қайтыс болған күні келе алмаған адамдарға жетісі пәлен күн деп бір малын сойып, сол күн келген адамдарға бір Құран оқытқан негізінде. Ол кезде елдің бәрінің үйінде ең жоқ деген тақыр кедей қазақтың үйінде бір 100 қойы болған, бір қой союға шамасы жеткен оның. Дұрыс па? Ол мыңдаған қойлар бар, мыңғырған малы бар қазақ еді кешегі. Сонда ол кезде қарасаңыз дастархандар немен жасалған? Қойын үйінен сояды. Құрт майы үйінде бар, сүті, айраны үйінде бар, қымызын үйінен жасайды ол адам. Жаңағы барлығы үйден шығатын тары талған нәрселерін қойып дастархан болды, сонымен жасап жіберетін болған. Қазір бәріңіздің үйіңізде қой бар ма не? Демек не екен? Қой сатып алудың өзі проблема болды. Біз ол проблеманың үстіне кафеге жасайтын болдық бар. Әр адамның отырған орнына ақша төлеп тұр. Не деген ысырап болды? Үйіңізде жасаңыз. Сонда қарасақ сол уақытта кісі қайтыс болған кезде адамдар келіп көмек ретінде сол үйге ақшасын беретін болған. Сонда бір адам қайтыс болса, соған адамдардың берген нәрсесі, жаңа көмектері бата дейма не дейді, жаздырып кеткен нәрселер. Сол берген нәрсесі оның жетісіне де, 40-ына да, жылына да жететін болған. Дастархан жасап алсын деп сол мақсатта беретін болған әдейі. Енді сол өзін-өзі, бір марқұмның өзін-өзі ақтайтын болған сол нәрсе. Ал бізде ақтамақ түгіл қазір кредитке жасап жатыр. Кредит алып, Құран оқытып, сауап жинап жатқан адамдар. Не деген сауабы? Ол харамға батып жатыр ғой адам. Ағайын, ондай нәрсе ұрынбауымыз керек. Алла тағала талап етпеген нәрсені біз неге шығарып отырмыз? Үйіңізде-ақ жасаңыз мақұл. Кішігірім дастархан. Ол қай жерде болсаңыз да, үлкен дастархан жасаңыз, кішісін жасаңыз. Кафеде жасаңыз, үйіңізде жасаңыз. Далада жасайсыз ба, басқа жасайсыз ба? Бұның барлығында оқылатын бір Құраныңыз ғой сол. Несіне күйіп, жаңаға күйіп пісіп шығындалып жүрсіз? Ондай нәрседен қоюымыз керек, доғаруымыз керек. Ең болмаса, ең төменгі дәреже қарапайым болу керек. Қазір бізде кәмпит пішнелерін қойып жатыр. Жаңағы мынау жеміс жидектер қойылып жатыр, салаттар 5-6 түрлі. Той жасап жатырсыз ба не? Қою керек, ондай нәрсені тоқтату керек. Бұның барлығы бізді өзіміз шығынға ұшыратып жатыр. Бай адам бар болғаннан кейін бәлкім істеуі мүмкін оны. Бірақ кедей адам құр тыраштанады. Менің әкем мынаның әкесінен кем ба деген секілді, ол да кредит алып жасайды екен. Оны көргендер бірін-бірінен асамай жасап жүрміз. Бірақ қоюымыз керек. Біздің мақсатымыз дұға оқу еді, артынан Құран оқу еді. Бірақ дастарханды келген адам баян дастархан ретінде жаю. Ол ауыз тисінде бір дастархан жаю деген нәрсе мақұл. Ал бірақ жаңағыдай сондай шығын деген нәрсе ол қажет емес. Қажет емес. Өзіміз ұрындырып жатырмыз тек қана.